Зейнетақы қорынан инвестицияланған қаржы экономикалық қорғауға ие, ал ол инвестицияланбаса ешқандай өсім болмайды. Сондықтан қордағы қаражат экономикаға тартылуы керек. Астана экономикалық форумнан кейін өткен брифингте Қазақстанның Даму банк акционерлік қоғамы басқарма төрағасы осылай деп мәлімдеді. Болат Жамышевтің айтуынша, зейнетақы қорындағы қаржы ел экономикасын көтеруге жұмсалуы керек. Егер қордағы ақша айналымға түссе, экономика жанданады. Шағын және орта бизнестің тамырына қан жүгіреді. Нәтижесінде жаңа жұмыс орындары ашылып, тауарлар легі пайда болады. Развитие рынка капитала. Сарапшылар капитал нарығының дамуы жайын кейіннен талқылады. Дөңгелек үстелге қатысушылар зейнетақы активтерін инвестициялау жайын сөз етті. Жалпы бірыңғай зейнетақы қорындағы қаржыны инвестициялау жайында түсінбеушіліктер бар. Меніңше, зейнетақы қорындағы қаржы босқа тұрмай қажетке жаратылуы тиіс, яғни инвестициялық табыс әкелуі керек. Мәселен, бұл қаржыны ұлттық банкте сақтауымызға болады, алайда одан пайда жоқ, түсім 0% болмақ. Демек, бұл қаражат пайдаға жаратылуы керек.